Зауты Шымкентте орналасқан Санту компаниясы жаңа препараттар шығарып, экспорт нарығында кеңейтуге ниетті. Мекеме басшысы Адам Алексеюктің сөзінше, зауыт өнімдерінің түрлері жыл сайын көбейіп келеді. Соның арқасында еліміз заманауи медикаменттермен қамтылып отыр. Қазақстанда тағы қандай дәрі-дәрмек өндірісі жолға қойылмақ? Еуропа нарығына қандай өнім шығаруымыз мүмкін? Тілші материалынан көріңіздер. Польфарма халықаралық тобына кіретін Санта компаниясы Еуропалық одақтың аудитін өтуге дайындалып жатыр. Еуропалық одақтың сапа басқармасының стандартына сай сертификаты бар алғашқы компания болғандықтан Санта ең жоғарғы сападағы өнім шығарады. This will bring a possibility to produce those products. Бұл бізге өнімдерімізді шығарып, оны бүкіл әлемге сатуға, оның ішінде АҚШ, Германия сияқты дамыған елдердің нарығына шығуға мүмкіндік береді. Сондай-ақ біз Қазақстан халқын тиімді дәрі-дәрмекпен қамтып қана қоймай, жаңа жұмыс орындарын ашып, елдің экономикасына үлесімізді қосамыз. Қазақстанда компанияның отандық фармацевтика индустриясына қосқан үлесі жоғары бағаланады. Жақында Денсаулық сақтау министрлігі мен Санта өзара түсіністік туралы меморандумға қол қойды. Тараптар ақпарат алмасу, әлеуметтік маңызды ауруларды емдеу жолдары туралы ғылыми зерттеулердің нәтижесін бөлісу, бірлескен шаралар өткізумен қоса денсаулық сақтау саласын дамыту жөнінде келісті. Сонымен қатар Шымкенттегі зауыт өндірген препараттарды әлемдік нарыққа шығаруға көмек көрсетіледі. Денсаулық сақтау министрлігімен серіктестік туралы меморандум бізге артылған зор сенім деп білем. Біздің компания Шымкенттегі зауытқа 108 миллион доллар инвестиция құйды. Сонымен қатар заманауи ғылыми зерттеу және сынақ орталығын салуға қосымша 25 миллион доллардан асам қаражат бөліп отырмыз. Соның арқасында Санто Еуропалық одақтың GMP аудитін өтіп, сарығұрлыққа өнімін шығарған алғашқы қазақстандық компания атана алады. Санта Орталық Азиядағы дәрі-дәрмек шығаратын жетекші компания. Оның Польфарма деп аталатын еуропалық бөлімі 12 фарматерапевтикалық топ арқылы тиімді, қауіпсіз және қолжетімді препарат өндіреді. Компанияның барлық өндірісі мен қоймалары Еуразестің GMT сертификатын иеленген. Қазір Санта Еуропалық одаққа GMT сертификатының еуропалық үлгісін алу үшін Қазақстандағы зауытты тексеруге өтінім жіберіп, аудитке қызу дайындалып жатыр. Бұл бастама компанияның жаңа нарыққа шығуға бағытталған GoWest жобасының аясында іске асырылып отыр. Серік Селебайұлы, Әлібек Жүніс, Атамекен Бизнес.